Ассалаумағалейкум бауырлар. Бүгін өте қызық ойын болғалы тұр. Қанекей, алдымен өткен бөлімдегі ойынға дұрыс жауап бергендердің тізімдерін бір қарап өтейік. Құттықтаймыз. Ойлау қабілеттеріңіз жақсы екен. Келесі ойын видео соңында. Ұмытпаңыздар. Негізі жындар адамдар арасында өмір сүретін көрінеді. Олар да үйленіп, бала шағалы болады екен. Бірақ оларды өлмейді деседі. Сонан соң олар адамдардың көзіне көріне бермейді. Ертеде Польша жерінде мынадай бір оқиға болған екен. Екі музыкант көрші ауылға тойға қызмет жасау үшін кешке қарай жолға шығады. Жол қысқартпақ болып, орман ішіндегі төте жолмен жүреді. Бір шама жол жүргенде оларға екі ат арбаға мінген бай бағландар кезігеді. Амандасып, жөн сұрасады. Бұлар музыкант екендерін көрші ауылға тойға қызмет қылуға бара жатқандарын айтады. Мұны естіген бай бағландар, олар бергеннен 10 есе артық ақы төлейміз, біздің тойға қызмет қылыңдар, деп өтініш жасайды. Ақшаны көп төлейміз деген сөзге еліктеген екі музыкант келісе кетеді. Бай бағландар оларды арбаға отырғызып алып, бір зәулім сарайға алып барады. Тойдағы қонақтардың еркегі де, әйелі де ерекше киінген. Үстіндегілері адамдардың киіміне ұқсамайды. Құдды бір бал маскарадта жүргендей. Бәрі жүздерін жасырып алған. Бірақ неге екенін жайылған дастархан жоқ. Күйеуі мен қалыңдықта көрінбейді. Ұлан асыр тойда дастархан жайылмауы, күйеуі мен қалыңдықтың болмауы музыканттың бірінің күдігін туғызады. Бір аралықта тысқа шыққан музыкант атқосшыдан: "Бұл кімнің тойы? Мына бай бағландар кімдер? Қалыңдық пен күйеуі қайда? Сен кімсің?" деп сұрайды. Атқосшы: "Бұлар ешқандай да бай бағландар емес. Олар жындар. Ал мен суға батып өлген адаммын. Суға батып өлген адамдар о дүниеде жындарға қызмет етеді", дейді. Сонан соң атқосшы музыкантқа: "Қазір ішке кіргенде терезе алдында тұрған ыдыстағы суға саусағыңды батыр да бір көзіңді сүрт. Сонда айналаңдағының бәрін анық көресің. Бірақ одан қорықпа", дейді. Музыкант атқосшының айтқанын істейді. Саусағын суға малып бір көзін сүрткенде айналасында секектеп жүрген жындарды көреді. Бағанағы зәулім сарайда жоқ. Отырған жерлері айналасы батпақ кішкентай арал. Алайда музыкант бұл жерден кеткенше көргендерін қасындағы серігіне айтпауды ұйғарады. Той біткен соң бағанағы бай бағландар келіскендей ақысын алтынмен төлейді. Сол сәтте айналада белгісіз бір құбылыс болады да, зәулім сарайда бай бағландарда жоқ болып кетеді. Бұлар аң-таң болып тұрғанда бағанағы той ақысына берген жұдырықтай алтын адамның бас сүйегіне айналады. Сол кезде таң атып, бірден күн жарқырап шығады. Сол оқиғадан кейін музыкант бір көзімен адамдар арасында жүрген жындарды көре алатын болады. Бірде ол базар аралап жүріп, баяғы бұлар тойға қызмет қылуға апарған жынды байқап қалады. Музыкант ақырын барып әлгі жынды ұстап алады. Одан тойдың қызмет ақысын талап етеді. Жын: "Үйге жүр, сол жерде ақыңды беремін. Бұл жолы алданмаймын", дейді. Адамдар бізді көре алмайды, бірақ сен мені қалай көрдің? Соны айтшы, деп сұрайды. Музыкант ағынан жарылып, "Мына көзімен жындарды көре аламын", дейді. Сол кезде жын музыканттың сол көзін ойып алады да жоқ болып кетеді. Бүгінгі ойын ерекше болмақ. Дайынсыздар ма? Ал кеттік. Бірінші сұрақ. Екі адам 5 партиядан дойбы ойнады. Әр қайсысы 5 реттен жеңді. Бұл мүмкін бе? Екінші сұрақ. Қандай сұраққа "я" деп жауап беруге болмайды? Үшінші сұрақ. Қандай ыдыстан тамақ іше алмаймыз? Төртінші сұрақ. Адамдар мен көліктер басып өтетін жануар қалай аталады?
Оны жерден көтеру оңай, бірақ алысқа лақтыру қиын. Ол не? Тура осы қатарда бесеуіне де дұрыс жауап берген адам жеңімпаз атанып келесі бөлімге шығады. Ал ендеше бүгіндікке аман сауда болыңыздар.